Егемендіктің 20 жылдығы, дамудың 20 жылдығы. Қазақстан қандай жетістіктерге жетті? Металлургия саласы қарқынды екпінмен дамуда. Оның үлесіне барлық өнеркәсіптік өндіріс көлемінің жартысы келеді. Президенттің жаңа индустрияландыру саясатының арқасында кәсіпорындар 90-шы жылдармен салыстырғанда өнімді 1,5 есе көп шығаратын болды. 2011 жылы қаңтардан қарашаға дейін бұл көрсеткіш өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 7% өсті. 2 жылдың ішінде 36 жоба іске қосылды және 20 мыңнан астам адам жұмыспен қамтамасыз етілді. Жалпы қосылған құны 2010 жылы 28% дейін өсті. Жоғары технологиялық экспорт 2011 жылы 10 айдың ішінде 45% өсті.